Gavhar Tas. Ертеде бір ғұлама көзге түрткісіз қараңғы түнде бір топ шәкірттерімен бірге таудың жолымен жоғары қарай көтеріліп келе жатады. Жолда жаңбыр жауып, боран болады. Шәкірттердің мазасы қашады. Бірақ ұстаздары тоқтауды бұйырмағаннан кейін оның артынан ілгері ілбей жүре береді. Бір кезде жауын толастай бастайды. Сонда әлгі ғұлама, аяқтарыңа бірдеме батты ма деп сұрайды. Шәкірттер батты деп жауап береді. Сол батқан нәрсені алған да өкінет, алмаған да өкінет дейді. Қараңғыдағы бораннан қалжыраған шәкірттердің бір бөлігі ақыры өкінетін болғаннан кейін оны алған не, алмаған не деп табандарына батқан тас секілді нәрсені алуға ерінеді. Ал қалған шәкірттер болса, азда болса алып, не екенін ертең көрейік деп, қалталарына бір-екі түйір белгісіз тасталып салып қояды. Ертеңіне таң атқан соң, тасты алып қараса, кәдімгі гауһар тас екен. Сол кезде алмағандар, неге алмадық деп, ал алғандар болса, неге аз алдық деп, өкініпті.